қазір жалған ақпарат таратып, елдегі елең алаңды өз мүдделеріне қолданатындар көбейген. Былтыр 215 адам фейк хабарлама таратса, биыл олардың саны бір айдың ішінде 22-ке жеткен. Оның екеуі кәмелетке толмаған бала, тау мен тасты бұзатын сөз бүтін бір жұрттың тағдырын талқандамай ма? Әзіл қойлар неге заңнан қорықпайды? Аружан Задабек мамандармен тілдесті. 30 тістен шыққан сөз 30 рулы елге тарайды деген сөз расау, бірінен естігенді екіншіге жеткізу адамның табиғатына тән. Бірақ оның рас өтірігін анықтау көптің ойына кірпте шықпайды. Осыдан 10 жыл бұрын ақыр заман келеді екен деп шам жинап қам жасадық. Одан аман есен шықтық дегеніміз сол еді, коронавирус келіп тағыр күтті. Пандемия кезінде жалған ақпараттар легі тіпті өршіді. Әлеуметтік желіде деректер дәлелсіз таратылды. Ұшақпен ауа арқылы вирус шашат, чип салат, тағысын тағы. Өз көзімен көрмесем, құлағымен естімесем. Кейбіреу рас айтады, кейбіреу өтірік айтады. Бес алсақ бірдей өспейді дейді негізі. Қарау керек қой, қандай ақпарат фильтр болу керек әр адамда. Жалған ақпарат тарататындардың арасында кәмелетке толмаған бала көп. Олар әдетте мұндай іске ойланбай барады. Таразда болған оқиға естеріңізде шығар. Оқушылар сабаққа бармау үшін мектепте бомба бар деген ақпаратты жариялады. Оның соңы үлкен дауға ұласты. Бұндай адамдарда панофобия бар деп айталамыз. Панофобия дегеніміз адам өзінің қиялынан түрлі қорқынышты оқиғаларды ойлап тауып жатады. Айти маманы дамыған заманда ақпараттың рас өтірігін анықтау оңай дейді. Қарапайым мысал, тараған хабарды Google-ға саласыз, жүйе оқиғаның қашан, қайда болғанын бірден шығарып береді. Ал WhatsApp-та таралған мәтінді ID код арқылы тауып алуға болады, бірақ ол үшін ең алдымен тұрғындардың технологиялық сауатын арттыру керек дейді мамандар. Қауіпсіз жағын бірінші ойлап, одан бөлек кейін осы технологиялық прогресті ойлауымыз қажет секілді. Жалған хабарлама таратып, сотталғандардың 55% қылмыс жасаған сәтте қатты мас болған. Фейкке жаны құмарлардың 88% жұмыссыз, ал 2%-ке жуығы оқушы. Әзіл қойлардың орташа жасы 30-49 аралығында. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 273-ші бабы дайындалып жатқан терроризм актісі туралы көрінеу жалған хабарлама бойынша 5000 айлық есептік көрсеткіш мөлшерде айыппұл салуға, не сол мөлшерде түзеу жұмыстарына, не 5 жылға дейінгі мерзімде бас бостандығын айыруға жазаланады. Әлем елдері де жалған ақпаратпен күресуді жолға қойған, Google фейкті жою үшін 300 миллион қаржы бөлген. Фейсбукте өтірікке жол бергісі келмейді. Германия мен Ресейде арнайы заң бар. Индонезия мен Ұлыбританияда қисынға келмейтін хабарлама таратқандарға шара қолданылады. Аружан Задабек, Астана Таймс.